Армысыздар, құрметті тыңдарман қауым. Халықаралық музыка күніне арналған «Музыка жүрек тілі» атты ақпараттық бейнеролигімізді бастауға рұқсат етіңіздер. Құлақтан кіріп бойдалар әсем әнмен тәтті күй, көңілге түрлі ой салар, әнді сүйсең, менше сүй дейді Дана Абай. Ән десе ішкен асын жерге қоятын қазақ халқы музыка өнерін қатты құрметтеген. Музыка әдебиетімізден, мәдениетімізден, дәстүр салтымыздан ойып орын алады. Тіпті әнсіз қазақты елестету мүмкін де емес. Туғанда дүние есігін ашады өлең, өлеңмен жер қойнына кірер деген жолдар бұл тұста бекер айтылмаған. Дүниеге нәресте келгеннен бесік жыр айтылса, осыдан жоқтауға дейінгі аралықты ән жыр толтырып тұр. Ол қазақ халқының өнерді аса бағалайтыны, құрметтейтіндігінің белгісі. Нашар әуен көңіліңді құлазытып, басыңды даңғырлатып, құтыңды қашырса, жақсы әуен өне бойыңды жылытып, балқытып, жылытады. Санаңды тынықтырып, бір сәт демалуға мүмкіндік береді. Ішің жеңілдеп, рахаттанып қаласың. Ән көңілдің ажары деген осы болса керек. Музыка тарихының мақсаты музыка өнерінің даму кезеңдерін музыканың түрлі салалары мен қоғам өмірінің өзгерістерімен байланыстыра отырып зерттеу. Музыкалық жанр белгілі бір сюжеттік, композициялық, стилистикалық және басқа да ерекшеліктерімен сипатталатын музыкалық шығармалар жиынтығы. Классикалық музыка, халық музыкасы, рухани музыка, латын америкалық музыка, блюз, ритм энд блюз, джаз, шансон, роман, тағы да басқа музыкалық жанрлардың түрлері бар. Ұлағатты сөздер. Музыка ұлтқа бөлінбейді дейміз. Біз кез келген елдің музыкасында құтты бір ана тілімізде тыңдап отырғандай құмарта құлақ тосамыз. Ондағы тылсым күш жүрек түкпіріне терең бойлап, саз сиқырына қалай арбалып қалғаныңды сезбей қаласың. Музыка жан дүниеміздегі өзге бір әлемге жетелеп, сезім пернелерін дәл басады. Әсем әуен ой қиялымызға қанат бітіріп, көңіл сарайына нұрын төгеді. Осынау құдіретті музыка өнері туралы ұлылардың ой пікірлеріне кезек берейік. Әл-Фараби. Музыканың жұмыс салдарынан пайда болған шаршағандықты ұмыттырып, өзіне баурап әкететін қасиеті болады. Ол бізге осы жұмыстың зардабына шыңдауға төзуге көмек береді. Бұл ғылым өзінің байсалдығынан айырылған адамдарды түзетуге, қызба адамды қалпына түсіруге, байсалды адамды ылғи да бір қалыпты ұстап тұруға құдіреті әбден жетеді. Ахмет Жұбанов. Музыка жас азаматтардың ішкі дүниесін байытып, әр дәуірдегі қоғамдық өмірдің түрлі құбылыстарын дұрыс түсінуге көмектеседі. Аристотель. Музыка арқылы біз өзімізді үлгі өнерге бейімдеп өркендете аламыз. Музыканың моральдық мәні сол. Біз оның әсерімен таза нәр аламыз, яғни шынайы сүйеміз, немесе жиренеміз. Музыканың шын мәнінде біздің жан дүниемізді толқытып, көңілімізді көтеруге құдіреті әбден жетеді. Музыка адам жанын жадыратып емдейтін тылсым күш. Қандай әуен тыңдасақ та жүрекке жететін болса болғаны. Қазақ өнерінде сапалы, мағыналы әндеріміз көп болғай. Музыка жүрек тілі. Ақпараттық бейнеролигіміз аяқталды. Аман сау болыңыздар.